Алматыда жүк көлігі жер астына түсіп кетті. Абырой болғанда жүргізуші дінаман. Ол денсаулығының жақсы екенін айтып, ауруханаға барудан бас тартты. Басқа ешкім зардап шеккен жоқ. Қиыршық тас телген салмағы 27 тонналық КамАЗ жылу құбырлары орналасқан аумаққа кірген. Соның кесірінен жер опырылып, көлік су құбырының үстіне құлаған. Сөйтіп 500 миллиметрлік құбырға зақым келді. Қазір бірнеше әлеуметтік маңызы бар нысандар мен тұрғын үйлер жылудан уақытша ажыратылды. Қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Алматы жылу желілерінің мамандары түнгі сағат 11-ге дейін ыстық су мен жылуды қосуға уәде беріп отыр.